Құрметті ағайын, туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарқанымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2023 жылы 29 қыркүйек күні сағат 19.00-де басталады. Мекен жайымыз: Тараз қаласы, Тәуке хан көшесі, 1501, Бақ Дәулет мейрамханасы. Той иелері: Мырзахан, Баян. Сіздерді асыға күтеміз. Мен басқадан, менің әкем.